Елімізде соңғы кезде білім саласы айтарлықтай дамып келеді. Енгізілген реформалар өз нәтижесін беріп жатыр. Мұғалім мәртебесі өсіп, жалақы жыл сайын өсуде. Қостанайлық ұстаздар осылай деп есептейді. Және соған лайық болу үшін біліктілерін арттырып, тың тәсілдерді қолдануда. Үздік педагог байқауында да алдыңғы орындардан көрініп жүр. Үйрену және тәжірибе алмасу – бұл қостанайлық ұстаздардың берік ұстанымы. Қала мектептерінің мұғалімдері әрқашан біліктілік пен дамуды алдыңғы қатарға қояды. Түрлі семинар мен байқауға қатысып, өздерін шыңдап жүреді. Таяуда елімізде мұғалімдерге арналған үздік педагог мәртебесін алуға мүмкіндік беретін байқау басталған болатын. Оған балабақша, мектеп, колледж ұстаздары қатысу мүмкіндігіне ие. Педагоги, имеющие стаж непрерывный более 5 лет. Бұл байқауға 5 жылдан астам үздіксіз жұмыс өтілі бар мұғалімдер қатыса алады. Байқау 3 кезең бойынша өтеді. Бірінші кезең облыстық және қалалық. Алғашқы кезең басталып та кетті. Нақтырақ 8 бен 21 тамыз аралығында өткізіледі. Қалған 2 кезең облыстық және де республикалық деңгейде өткізілмек. Аталған байқау Қостанай өңірінде 12 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Қатысуға ынта білдіргендер онлайн форматта өтінім бере алады. Если в прошлом году от города Костанай у нас на республику выехало 3 педагога. Өткен жылы Костанай қаласынан республикаға 3 мұғалім аттанды. Оның ішінде 2 мұғалім үздік атанды. Бір ұстазымыз өкіншіке қарай өтпеді, алайда облыстық деңгейдегі марапатқа ие болды. Өткен жылғы жеңімпаздардың қатарында номері 1-ші мектеп-лицейдің қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Елмира Рахимова да бар. Оның айтуынша байқаудағы бәсекелестік жоғары деңгейде болған. Дегенмен де ұстазға мол мүмкіндік пен таным түсінігін кеңейтетін іс-шараның пайдасы орасан дейді. За день до открытого урока. Ашық сабақтан бір күн бұрын бізге тақырып айтылды. Біз бір күн ішінде бағдарламаға сәйкес ашық сабақ әзірлеуіміз керек еді. Мұнда алдымен кәсіби шеберлік ескеріледі. Тақырыптың ашылуы және оған балалардың ыждағатты қатысуы есепке алынады. Сол ретте сабаққа қызығушылық танытқан балаларға рахмет айтқым келеді. Елмира Рахимова қалық алғысы мемлекеттік наградасы және Абырай Алтынсарин төсбелгісінің иегері. Сонымен қатар шебер мұғалім санаты бар. Бүгінде ол өзінің жеке тәжірибесімен бөлісіп, жаңа жобалармен жұмысын жалғастыруда. Соның бірі Елмираға үздік мұғалім байқауында жеңіске жетуге көмектескен. Бейбіт Нұрмұханов, Әлібек Сұлтанов, Қостанай телеарнасы.